80-нен асты маңғыстаулық жас діни бағытта білім алып жүр. Олар еліміздегі жоғары оқу орнында дінтану, исламтану, теология мамандықтарын меңгеріп жатыр. Студенттердің университет тәмамдаған соң шетелде білімін шыңдауға толық мүмкіндігі бар. Алайда ел асып, өзге мемлекетте оқудың көлеңкелі тұстарды жоқ емес дейді мамандар. Шетелде діни білім алу қаншалықты қауіпті? Әріптесім Мөлдір Батырбай анықтап көрді. Кейінгі жылдары шетелге әуелі білім іздеп барып, кейін сонда тұрақтап қалатын қазақстандық жастардың саны көбейді. Басым бөлігі IT, экономика, тарих саласында оқып, техникалық мамандықтарды игеруге ден қояды. Солардың қатарында шетелдегі діни оқу орындарының студент атанатындар да бар. Бұған жергілікті жастар мен ата-аналардың көзқарасын сұрап көрдік. Тұрғындардың пікірі екіге бөлінді. Қарсым шетелде діни білім алуға. Себебі көп жастар қазір ата-анасыз ғой. Шетелде білмейсің, басқа дінге түсіп кетеді ма олар. Сол діндердің арқасында, мысалы, өзіміз былай алып қарайтын болсақ, 27-ші микрорайонда әке 3 баласын өлтіріп отыр. Ал бұл құрбандыққа шалу деп отыр, да? Қорқыныш бар. Және де өз Қазақстаннан басқа елге, шетелге жібергім келмейді балдарымды. Бір балам осында оқып отыр. Қызым кеше грантқа түсіп Алматыға кетті, Алматыға жібердім. Бірақ шетелге ешқайсын жібермеймін. Әлде де бар балдарым өсіп жатқан. Баланы жақсы жаққа тәрбиелейді. Жақсы, иманды адамдардың қасында, иманды ол өсет, тәрбиеленет. Қазақстанда да өте жақсы. Қазақстанды тан істемеймін. Өзім осы Қазақстанда оқыдым. Балам, бөлше балам сол жаққа кетем десе, қарсы емеспін. Ол қыздарымыздың білім алғаны, конечно, жақсы. Бірақ дұрыс бағымда болса, мен қарсы емес едім. Балдар дінде оқытуға деген. Енді оны бақылап қарау керек, қай дінде оқып жүрген балдарын деген. Бақылап отырмасаң, ол қиын болатын шығар. Ал теолог маман діни білімнің іргетасын елімізде қалау керек дейді. Себебі шекара асып, шетелдегі жатағымның жетегінде кететіндер аз емес. Ал жоғары білім алғысы келгендер ресми түрде тіркелген оқу ордаларын таңдауға жет. Мәселен, республика бойынша Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы рұқсат берген Алматы, Астана, Орал, Ақтөбе қаласында 9 медресе жұмыс істейді. Бірден шетелге қызықпаған абзал. Себебі әртүрлі ағымдар бар, топтар бар, адасып кетуі мүмкін. Өсіп жатқан жасөспірімдерге айтарымыз, бірінші Қазақстанда білім алып алған абзал, себебі Қазақстанда дәл қазір таңда колледж дәрежесінде беретін 9 медресе бар. Және де бізде жоғарғы оқу дәрежесінде алғысы келетін болса, Алматы, Астанада, Қарағандыда, Түркістанда жоғары оқу орындары бар. Психологтардың айтуынша, жастардың діни терісілімнің арбауына түсуіне бірнеше себеп бар. Бірінші кезекте адамның діни сауатының төмен болуы, білімді арнайы мекемелерден алмауы, артынша араласатын ортасы мен ой өрісін дұрыс жетілмеуі, әлеуметтік ахуалдың төмендігі де радикал топтардың идеологиясын насихаттауға тікелей ықпал етеді. Ал дәстүрлі діннен алыстап адасқандардың оңалуы үшін кемі бір жыл уақыт керек дейді мамандар. Жастардың мойлауын олау оңайырақ қой, үлкен адамдарға қарағанда, өйткені олар еліктегіш болады, кез келген затқа бірден еріп кететіндіктен оларды қармауына түсіру оңайырақ болады. Ата-аналар арқылы келгендер болды, ата-аналар айтады, мысалға менің қызым соңғы кездері бірден қара жамылып, бірден ой өрісі өзгерді деген адамдар да болды. Шетелде білім алғыларыңыз келсе, онда кәм рұқсат етілген универлерді таңдап сұрап теологтардан білген абзал. Бүгінде өңірде 34 теолог бар. Ал дін істер басқармасында 14-ті жұмыс істейді, 4-ті шетелде оқып жатыр. Қазақстандағы діни оқу орындарын бітіргендер мешіттерде ұстаз немесе имам бола алады. Оған қоса исламтану, дінтану, теолог мамандығын меңгергендердің мемлекеттік мекемелерде қызмет етуіне мүмкіндік бар. Сағира Өтепқызы, Мөлдір Батырбай, Ролан Каримбаев, Дидар.